Паралимпиада ойындары бел ортасынан асты. 3-ші 42-те бар назарымыз Ле Дефенс аренада болды. Бұл күні қос пара жүзушіміз өзінерін ортаға салды. Сиязбек Далиев шалқылап жүзу әдісімен 50 метрді 40-14 секундта жүзіп өтті. Бұл нәтижемен отандасымыз өкіншіке қарай жүлдеге таласатындардың қатарына ілігі алмады. Су өте күшті, өзімді да жақсы сезіндім. Өйткені бұл олимпиададағы енді мықты жарыс, мықты спортшылардың арасында болатқан іріктеу болды. Соның арасында енді 10-шы болып іріктелдім. Основной қашықтық 50 баттерфляй, ол енді 6-сы жүзетін болам. Енді оған бар дайындық жасадық. Бүкіл енді күшігерімді салып дайындалдым. Ал Нұрдәулет Жұмағали 200 метрге кешенді жүзу жарысында шеберлігін паш етті. Аса шиеленісті өткен бұл сынның соңғы бөлігінде жерлесіміз жылдамдығын арттырғанымен финалға өте алмады. Оның нәтижесі 2 минут 20 бүтін 131 секунд. Нұрдәулет пен Сиязбектің әлі де жүлдеге таласу мүмкіндігі бар. Жүзгіштеріміз 42-тің 5-і мен 6-сы күні тағы да жарыс жолына шығады. Азия пара ойындарының жүлдегері Сиязбек Далиев баттерфляймен 50 метр қашықтықта жүлдеге таласса, Токио паралимпиадасы қола жүлдесінің иегері Нұрдәулет Жұмағали 100 метрге брас әдісімен жүзуден барын салуға дайын. Негізгі 100 метр ме ғой менде, 200 метр дополнительный да. Вот лицензия толғаннан кейін жүзіп орынға таласуға тырысамыз ғой әрдейін. Ал сәрсенбіде даңқты жерлесіміз Зульфия Габидуллина 50 метрге брас әдісімен жүзудің іріктеу кезеңінде 1 минут 12 бүтін 7 секунд нәтижесін тіркеді. Жарысты 10-шы болып аяқтаған отандасымыз финалға өте алмады. Зульфия енді 6-шы 42-те 50 метрге еркін стилде жүзуде жүлдеге таласады. Мне понравилось, как я плыла. Вода хорошая, бассейн хороший. То, что поставила передо мной задачу тренер, я его выполнила. Я довольная. Теперь у вас послезавтра ваша корона? Да, все к ролю. Будем готовиться к ролю. Сонымен қоса татами шеберлері мен пара пауэрлифтинг өкілдері алдыға жарыс күндері өз өнерін ортаға салады. Ендіше бірге жан күйер болып бізде қолдау көрсетейік. Азат Қадырбек, Абзал Чадетов, Спорт Ревью бағдарламасы үшін Парижден. Парижде өтіп жатқан жазғы паралимпиада ойындарында ел қоржыны тұңғыш жүлдені, әрі нысана көздеуден тарихи медаль олжалаған отандасымыз Еркін Ғаббасов елге оралды. Құралайды көзге атқан мерген спортшымызды Астана әуежайында жақындары мен жанкүйерлері зор қошеметпен қарсы алды. Еркін Ғаббасов Франция төрінде өзінің алғашқы паралимпиада ойындарында бақ сынат мергеніміз R1 санатында финалға дейін жетіп 2-ші орынға ие болды. Еркін финалда өзіне жақсы таныс қарсыласы кореялық Пак Джин Хомен шеберлік байқасып 1.7 ұпайға ғана есе жіберді. Спортшы алғашқы паралимпиадасы болғандықтан бойында қобалжу болғанын жасырған жоқ. Қобалжу болды, иә, қобалжу болмаса еді, барлығы айта бермесе, паралимпиада деп, кубок сияқты барғанда, мен басқаша көрсетер едім. Просто өз-өзім ішімде қалып қойды, паралимпиада деп, әйтпесе, сондай соревнование, кубок мері сияқты, чемпионат сияқты, сондай соревнование, ешқандай несі жоқ. Солай барса, жеңіп кетуге болар еді. Лос-Анджелесте болатын 28-ші жылы паралимпиадаға дайындаламыз. Соған ұмтыламыз, алтын, корейсті жеңбей қоймаймын, бір-бір жеңем. Еркін Ғаббасовтың басты жанкүйері отбасы спортшы Франция төрінде әсіресе анасы мен жұбайының қолдауын қатты сезінген. Еркіннің анасы Күлтай Ғаббасова жарыс барысында ұлы үшін қалай қобалжығанын айтты. Қобалжығанда қандай өзім ататындай болып қобалжыдым, қорқып отырдым. Еліміз жіберген бала ғой енді, соның туын көтере алса екен, енді абырой берсе екен деп барымша тіледім. Аллаға тәуба шүкіршілік, осындай қалға жетті балам, өте қуаныштымын. Париждегі дүбірлі дода 8-ші 42 күні өз мәресіне жетеді. Әзірге ел қоржында бір күміс жүлде бар. Әсем Таңатар, Дәуіржан Сүйгенов, Спорт Ревью. Әлемдік үстел теннисінің үздіктері Алматыдағы халықаралық турнирде өнер көрсетуде. Оңтүстік Астанамызда биыл 3-ші рет өтіп жатқан әлемдік рейтингілік жарысқа 22 мемлекеттен 120 спортшы келді. Олардың арасында олимпиада чемпионы жапониялық Мива Харимота, жастар арасында әлем чемпионы қытайлық Лин Сидун, Европа чемпиондары хорватиялық Андрей Гачина, румыниялық Елизавет Самара және әлемдік рейтингтің өзге де көшбасшылары бар.
данный турнир является. Бұл ТМД аумағында өтетін бірден-бір рейтингілік турнир. Бүгін іріктеу жарыстары басталды. Екі күндік іріктеуден кейін жүлдеге таласатын спортшылар анықталады. Жарыс қорытындысы бойынша қатысушыларға рейтингілік ұпайлар беріледі. Сол бойынша алдағы әлем чемпионаты мен олимпиада ойындарына жолдама алуларына болады. Өздеріңіз білетіндей, біздің Кирилл Герасименко да дәл осындай жарыстар арқылы ұпай жинап, Париж олимпиадасына қатысқан болатын. Преквалификация на личный чемпионат мира. Аталмыш турнирде Қазақстан намысын ерлерден 11 және әйелдерден 11 спортшымыз қорғайды. Олардың арасында олимпиада ойындарына қатысушы Кирилл Герасименко мен Анастасия Лаврова, жастар арасында әлем чемпионатының жеңімпазы Алан Құрманғалиев және әлемдік жарыстарда жүлде алып жүрген Сарвиноз Меркадирова, Зәуреш Ақашева сынды теннисшілеріміз бар. Өзге спортшыларымыз үшін де әлемдік рейтингтегі дәрежелерін көтеріп, тәжірибе жинауларына мүмкіндік ашылып отыр. Мен бұл ВТТ контендер турниріне үшінші рет қатысып отырмын. Осыған дейін қатыстым. Бұл турнир жалпы біздің спортшыларға және маған өте маңызды турнир болып саналады. Себебі бұл халықаралық турнир. Біз өзімізге тәжірибе жинаймыз, және де әрі қарай дами аламыз. Қатысушылар жекелей және жұптық сында, сондай-ақ аралашықта турнир жүлделерін сарапқа салады. Жарыстың жалпы жүлде қоры 80,000 ақш долларын құрайды. Финалдық ойындар алдағы демалыс күндері өтіп, жеңімпаздар мен жүлдегерлердің есімдері белгілі болады. Алматыдан Әзиз Тастаев, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Хоккейден Словакиядағы 2026 жылғы қысқа олимпиада ойындарына іріктеудің финалдық кезеңіне қатысқан Қазақстан құрамасы елге оралды. Өкінішке қарай ұлттық құрама жолдама жеңіп алу деген басты мақсатына қол жеткізе алған жоқ. Дегенмен, бұл турнирден де түртіп алар жағымды тұстар бар. Жарыста үш қазақстандық хоккейші ұлттық құрама сапында дебют жасады. Олар Руслан Оспанов, Эдуард Михайлов пен Руслан Диомин. Сондай-ақ, биыл Чехияда өткен әлем чемпионатында дебют жасаған 20 жастағы қорғаушы Дмитрий Бриус Австрия мен Венгрияға қарсы ойында нәтижелі соққыларымен көзге түсті. Команда құрамы соңғы 2 жылда толығымен жаңарып, қазір ойыншылардың басым бөлігін жастар құрайды. Олар дәл осындай ірі жарыстарда ел намысын қорғау арқылы тәжірибе жинақтап шыңдала түседі. Басты мақсатымызға қол жеткіз алған жоқпыз. Бұл менің ересектер арасындағы алғашқы халықаралық жарысым. Жақсы тәжірибе жинадым десем де болады. Тағы да немен жұмыс істей түсу керектігін түсіндім. Алға қарай ұмтылып, дамуды жалғастыра береміз. Мұндай жарыстар біздің өсуімізге зор көмегін тигізеді. Қазақстандық балуандар әлем чемпионатында қола жүлдегер атанды. Испанияда өтіп жатқан күрес түрлерінен 20 жасқа дейінгілер арасында біріншілікте ел қоржынында 2 медаль түсті. Грек-рим күресінен 55 келеге сынға түскен Айбек Айтбеков өз салмағында үздік үштікке енді. Айбек кіші финалда молдовалық Максим Сармановты 10-1 есебімен жеңді. Ал 87 келі салмақта сынға түскен Темірлан Турдақын армениялық қарсыласынан айласын асырды. Қазақстандық теннисші Соня Жиенбаева жасөспірімдер арасында АқШ ашық чемпионатының үшінші айналымына жолдама алды. Жарыстың 14-ші ракеткасы болып тіркелген Соня Жиенбаева екінші айналымда америкалық қарсыласын қапы қалдырды. Отандасымыз бірінші партияда 6-3 есебімен басым түсті, екіншісінде тайбрейкте табандылық танытты. Есеп 7-6. Тартыс өткен бәсеке 1,5 сағатқа созылды. Национальная сборная Казахстана приступила к учебно-тренировочным сборам в Алматы. Футболисты готовятся к первому матчу в рамках Лиги наций против Норвегии. Все игроки прибыли в расположение команды. Даже Максим Самородов, который проходил реабилитацию после травмы. Однако без изменений в составе не обошлось. Из-за травмы Талгата Кусяпова заменит Асхат Балтабеков. Атаку, то, что планируем, выполняем. Единственное, каждому элементу уделяем меньше внимания, нежели надо, потому что времени не хватает и какие-то вещи надо проработать. Так что, а так все идет своим чередом, погода хорошая. Рамазан Уразов прибыл в расположение сборной Казахстана с повреждением. В этот раз была изменена вратарская линия. В окончательный список попали 4 голкипера. Шацкий, Заруцкий, Покатилов и экс-вратарь молодежной команды Тимирлан Анарбеков. Две тренировки провели, где вратари должны много принимать решений. То, что и будет в игре. Так что понемножку и двигаемся туда. Но сегодня мы оборону-то потренировали, потому что мы посмотрели, как они атакуют, где у них сильные стороны, чтобы в игре уже они эти свои сильные стороны не могли использовать.
Сборная Казахстана проведет свой матч против Норвегии в рамках Лиги наций 6 сентября на центральном стадионе Алматы. Напомним, что наша команда попала в третью группу Лиги Б. После норвежцев следом мы сыграем на выезде со Словенией и Австрией. Тамирис Аскарова, Спорт-ревью. Остались считанные дни до пятых всемирных игр кочевников. У наших атлетов проходят заключительные учебно-тренировочные сборы. Они требуют интенсивной подготовки и внимания участников. Поэтому некоторым из них приходится оставить привычный режим. Айнур Суиндыкова, сотрудница МЧС. Однако сейчас главная миссия спортсменки – выступить на соревнованиях по Аркан Тартыс. Ее позиция в перетягивании каната помогает держать равновесие всей команде. У нас 10 участников, 8 человек, основной состав, 2 на замене. Моя позиция – это якорь. Якорь – это тот человек, который держит всю команду сзади, в конце, замыкающий. Я должна держать аркан всем телом, спиной, ногами, чтобы вперед не отдаться. Мирсауле Рахматуллина – многодетная мама. Она занималась легкой атлетикой, лыжной гонкой, а нашла себя в Аркан Тартыс. Путь начинался с районных отборочных соревнований и дошел до республиканских. Теперь Нурсауле будет представлять нашу страну на играх кочевников. Ее отсутствие дома чувствуется, но спортсменка признается, готова пойти на жертвы ради победы Казахстана. Конечно, очень хочется, чтобы наша команда была на первом месте. С мужем договорились, нянечку нашли. Нянечка круглосуточно живет вместе с детьми, и дети в садике. В общем, договорились. Состязания по Аркан Тартыс для мужчин пройдут в весовой категории 720 килограммов, для женщин – 560. Всемирные игры кочевников пройдут с 8 по 13 сентября в столице. Аружа Маржикпаева, Айдын Мырзабек, Спорт-ревью. В столице впервые стартовал турнир по мини-футболу среди команд предприятий горнодобывающей и металлургической промышленности. Спортсмены-любители приехали из 11 городов нашей республики. В соревнованиях за кубок АГМП приняли участие 9 команд. Они проводят матчи из 2 таймов по 20 минут. Первая встреча прошла между коллективами «Казминералс» и «Казэкспо». В упорной борьбе победа досталась номинальным гостям со счетом 4-3. Когда мы получили приглашение об участии в этом кубке, мы абсолютно не раздумывали, потому что у нас есть сформированные свои команды, потому что мы часто проводим свои турниры, поэтому у нас команды были подготовлены. Тем более в этом году объявили о том, что победитель Кубка ГМП получает путевку на Еврокап среди любителей. Очень сильная мотивация, поэтому даже не думали, подготавливались и надеемся хорошо выступить. Победитель турнира получит путевку на чемпионат Европы 2025 среди любителей. Соревнования за Еврокубок пройдут в Турции в следующем году. Тамирис Аскарова, Ернур Ермагомбет, Спорт-ревью.